Дін көшбасшылар съезінің хатшылық отырысында қабылданған шешімдер туралы пікіріңіз? Жер жүзіне тараған ислам, христиан, иудейлік және буддизм секілді дін көшбасшыларының басын қосқан съез жұмысы барша адамзат баласының ортақ тіл табысуына, бір мәмілеге келуіне үлкен үлес қосады. Жер жүзіндегі барша адамдардың діни тұрғыдан бірігуі екі қағида бойынша жүзеге асады. Бірі Аллаға, яғни жаратушыға деген шексіз махаббат болса, екіншісі өзіңнің көршіңе деген махаббат. Кез келген дін біздерді жаратушыға бас иуге және көршіңе құрмет көрсетуге шақырады. Қазіргі заманда бәріміз бір-бірімізбен тығыз байланысты өмір сүреміз. Ешкім өзін айналасынан бөліп тастай алмайды. Ешкім қоғамнан оқшаулана алмайды. Мысалға, мен Қазақстанда отырып, Америкада, немесе Жапонияда, Египетте, немесе Үнді елінде не болып жатқанын біле аламын. Арадағы алшақтыққа қарамастан әрқайсымыз бір-бірімізбен тығыз байланыстамыз. Сондықтан да біздер ортақ тіл табысудың, бейбіт өмір кешудің жолдарын іздестіруіміз қажет. Діндер арасындағы диалог ең бірінші танысудан басталады. Егер мен басқа адам жайлы, оның айналасы жайлы, ұстанымы мен сенімі туралы білетін болсам, және кездессем, менің жүрегімде оған деген құрмет пен жылу пайда болады. Тек сонда ғана арамызда тұрған кедергі жойылады. Міне осы мәселе съез жұмысының басты міндеті болып табылады. Біз бүгінде осы айтулы бас қосудың 10 жылдығын тойламақпыз. Екіншіден, біздер өзімізді дұрыс жағынан танытуымыз қажет, және ортақ көзқарас іздеуіміз керек. Негізінде барлығымыздың ортақ тұстарымыз көп. Барша діндердің 95%-ның уағыздайтыны адамгершілік, мораль мәселесі және адамның өзін өзі тәрбиелеуі туралы. Менің бұл пікіріммен съезге қатысушы христиандықта, буддисте, кез келген дін өкілдері де келіседі. Біздің барлығымыздың тілейтініміз әрі іздейтініміз бейбітшілік, яки сәлем. Сәлем бұл мұсылмандардың амандасу тәсілі. Бұл намазымыздың соңында айтар сөзіміз. Оның мағынасы бейбітшілік, яғни соғысқа қарсылық. Сәлем бұл жаратушымыздың жұмақ бақтарының бірінің аты. Ислам діні құрылымында осы сөзді көп кездестіреміз. Ол үш буыннан тұрады. Сәлимә. Осы себепті де ислам діні бейбітшілік діні болып саналады. Мұхаммед пайғамбарымыз адам бойындағы қайырымдылық қасиетін жақсы көрген, мүшріктер мен кәпірлердің құтқа табынғандарын ұнатпаса да, олардың адамгершіліктерін бағалай білген. Мысалға, Абдулла ибн Жудған өмірден Аллаға серік қосып, құтқа табынумен өтті. Алайда осыған қарамастан пайғамбарымыз оны жақсы көрген және жомарттығы үшін құрметтеген. Сондай ақ өмірден кәлимаға тіл сындырмай өткен Хатымтайды да ерекше бағалаған. Аллаға серік қосу бұл өз алдына бөлек әңгіме. Ақыретте жұмаққа не тозаққа түсетінімізде тек бір Аллаға аян. Біздің білетініміз адамзат баласын соғысып қан төгу үшін емес, жер бетінде бейбітшілік пен келісім салтанат құрып Раббымызға құлшылық жасау үшін жаратқан. Сие жұмысы өте маңызды оқиға. Біздер осы арқылы адамдарға ислам дінінің асыл ақиқатын жеткізуіміз керек. Осы тұрғыдан біз бірге қызмет атқаруға дайынбыз, әрі осыны қалаймыз. Кейбір жастарымыз білім алу мақсатында араб елдеріне, соның ішінде Сауд Арабиясына оқуға аттанып жатады. Отанына оралғанда олардың тым ашушаң, сабырсыз болып келетінін аңғарамыз. Және де олар масхаб ұстануды жоққа шығарып,
пайғамбарымыздың сүннетімен ғана жүретін біздің жолымыз дұрыс дегенді көп айтады. Осы туралы ойыңыз. Мен бұл сұрақтың жауабында пайғамбарымыздың сүннеттері бойынша түсіндіре отырып, пайғамбарымыздың қалай өмір сүргендігін және қандай амалдар жасағанын мысалға ала отырып айтайын. Аллах елшісі бізге өмір сүрудің тамаша төрт үлгісін қалдырды. Бірінші үлгі ол Мекке үлгісі. Мекке кезеңі мұсылмандықты қабылдаған аз ғана адамдардың қалың мүшріктер орналасқан түбектің қақ ортасында болуымен тарихта қалған. Пайғамбарымыздың сол кезеңде айналасындағы аз ғана сахабалары мен дінсіздердің көрсеткен белсенді қарсылығы мен Қоқан лоққысына күшпен жүргізілген зәбірліктеріне тап болғаны белгілі. Екінші үлгі Эфиопия үлгісі. Бұл кезең пайғамбарымыздың соңына ерген сахабаларын Эфиопияға көшіруді бұйырған кезеңі. Жалпы сан 80-нен аспайтын мұсылмандар тобы өз отандарын тастап, арнайы мемлекеттік заңы қабылданған әрі әділ басшысы бар бөтен елге көшеді. Мемлекет басшысы оларға қонақ жайлылық танытып, баспана береді, тең құқықты санайды. Алайда ол мемлекетте мемлекет басшысы да мұсылман емес болады. Үшінші үлгісі пайғамбарымыздың Мединеге қоныстанған шағы. Сол уақытта Медине шаһарында мұсылмандармен қатар діні мен нәсілдері әртүрлі. Мүшріктер де, мұнафиқтар да, юдейлер де бірге өмір сүрді. Былайша айтқанда, қоғам құрылысы басқаша болды. Алайда мүшріктер мен юдейлер берген серттерінен тайып, мойындарына алған міндеттерінен бас тартады. Ислам дінінің дұшпандарымен ауыз жаласқан олар ақырында Мединеден қоныс аударып, қалада тек мұсылмандар ғана қалады. Міне бұл пайғамбарымыздың бізге қалған төртінші өмір сүру үлгісі. Осылайша пайғамбарымыз бізге кез келген қоғамда Қазақстан мен Мысырдағыдай әртүрлі дін өкілдері топтасқан қоғамда немесе мұсылмандар саны аз яки көп қоғамда қалай өмір сүру керектігін көрсетіп кеткен. Бірақ біздер кез келген жағдайда кез келген уақытта мұсылман болып қалуымыз қажет. Және де мұсылмандардың Меккеде, не Мединеде, не болмаса Эфиопияда билікке ұмтылмағанын ұмытпауымыз керек. Олар ешқашан жәбірлеуші немесе ланкестер болмаған. Міне бізге қалдырған пайғамбарымыздың сүннеті осы. Ендеше мұсылман қандай болуы керек? Пайғамбарымыздың сара жолымен жүруі керек пе, әлде өн бойын ашу билеген белгісіз жас жігіттің соңынан еруі керек пе? Әрине мен пайғамбарымыздың амалдарына мойын ұсынып, тек пайғамбарымыздың жолымен жүрем. Ал адамдар арасында алауыздық туғызған әлгі жастардың пайғамбарымыздың сүннетіне қарсы амалдар жасап жүргендігін ұғынулары қажет. Сондай-ақ олардың оқытушылары да өздері қалаған нәрсені шындық деп қабылдамауы тиіс. Меккеде пайғамбарымызға Хаба бин Арат келіп, мүшріктерге қарсы бірігіп, билікті басып алуды ұсынғанда, Алла елшісінің жүзінде ашудың ізі білініп қызарып кетіпті. Ол оған өзінің Алланың елшісі ғана екендігін, адамдарға ақиқат дінді жеткізуші ғана екендігін, ешқандай да билікке құмартпайтынын жеткізген. Себебі Алла Тағала өзі қалаған құлдарына билік береді. Және өзі қалаған уақытта сол адамнан билікті қайта алады. Ал жаңағы жастарымыздың әлгіндей әрекеттері ислам дініне өз көлеңкесін түсіреді. Әрі олардың қолдарын қанға малуы мүмкін. Менің жастарға айтарым, барлықтарыңды түзу жолмен пайғамбарымыздың сүннетімен жүруге шақырамын.
Сізден біздің веб-порталымызға, оның мыңдаған оқырмандарына дұға сұрасақ. О Алла, осы сайттың жұмысын жемісті етіп жарлыққа көр. Шексіз мейіріміне шомылдырар, ақиқат жолына оның қосар үлесімен тигізер септігін де молынан қылғайсын.